Иә, сәлем, сәлем, достар! Бізде бүгін мини влог жасаймыз. Мини дегенде Аянаның таңертеңнен бастап кешке дейінгі күні болады. Аяна таңертең қазір, мінекей, өздеріне осылай жұмыртқа мен нанды нетіп жегілері келіп отыр. Аяна інісіне завтрак жасап берейін деп отыр, иә? Кәні, Ол бастай ғой. үшін бізге мынау шон бере тұршы мынаны. Ол үшін бізге мынау екі бірінші. Жұмыртқа керек. Так. Давай ең бірінші. Мына Алиханға да қызық, иә? Ай. О. Не-не-не-не-не. Қазір береміз саған тоже, иә? Араластырсын Араластыр Алихан да. пока что. Пока что. Екеуі бір бірін бір біріне завтрак жасайын деп отыр. Так, опа, скорлупа кіріп кетті. Тоқта, араластырма. Сосын ішіне кіріп кетеді. Ана пышақты алып қой, Аяна. Окей. Енді давайте, енді Алихан араластырсын, соның ішінде енді. Сен өзің ал қазір. Давай. Бере қой, Алихан, Аяна істесін енді. Ладно. Давай. Өз өзіне завтрак істейтін осындай үлкен бала емес. 3 жаста. Ал енді не істейміз, Аяна, келесі? Енді бізге мындай нандар керек. Нанды, иә. Біз мына жақта, мінекей, сковородкаға майды қыздырып қойдық. Ал енді төкті ма? Ай-яй-яй. Ай, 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 ай! Ай, достар, қазір. Серег, апа. Ала бер енді, Аяна. Бер. Мама. Ура. Астын сөндір, астын сөндір, вилка май тамып кетпесін. Все. Ал мінекей, дайын болды Аянаның завтрагы. Алиханға өзіне жасаған. Алихан, Алихан, ал жейміз. Астарың дәмді болсын. Ух, рахмет. Мен бірінші бастаймын. Бірінші рет өзі істеп тұр өзіне, иә? Ага. Ой, молодец, Алихан! Тәтті ме екен? Нанын да жеп көрейік. Мінекей, Алихан, міне, сенікі, бәрі сенікі, жей ғой. Ал тәтті ме екен? Иә, тәтті. Қант қосып жіберу керек еді, Аяна, негізі, иә? Не хватает. Кәні, күшің көп болып кетті ма? Ой, молодец! Жарайды, Аяна, енді үй жинау керек. Шайларыңды ішіп алыңдар, енді үй жинаймыз. Осындай қаттама пісіріп жатырмын, бірақ біздікілер ортасына еш нәрсе қоспағанды жақсы көреді. Мінекей. Үй жинап болдық, бірақ видеоға түсірмептік че-то. Енді далаға шықтық. Өте керемет далада. Далада ауа райы өте керемет болып тұр, күн жылы уже. Достар, Қардың бәрі еріп кетті. Менің настроением муа, великолепно. Күшті болып тұр ма? Ой, Алихан, байқа. Ана, ана, ана. Ой. Можно? Ана. Нельзя, Аяна. Тістеп, тістеп алса еще. Еще полруки. Будем наблюдать, достар. Қазір магазин жаққа қарай шықтық, кішкене покупка жасаймыз, иә, Аяна? Иә. Сосын үйге қайтамыз. Аяна әлі сабағын оқу керек. Иә, көктем келіп қалды, көрдің бе? Жан жағымыздың бәрі жасыл болып қалды. Иә. Мынау үйдің маңайы бізде екі баста осындай, жолымыз осындай, иә, Аяна? Конечно. Әне, Алихан өзі тер несін сүйреп бара жатыр. Отырсайшы, Алихан, одан да. Что-то, достар, бывает такое ощущение, когда Алихан отырғысы келмейді да, он хочет прям. Өзі жүріп айдауға ма? Он Бірақ бәрібір де жаңбыр жауатын сияқты болып тұр, иә? Да, так что тезірек. Күн жылы, бірақ. Күн жоқ, неге жылы? Енді сондай ғой. Жел жылы болып тұр ма, сондай ғой. Жел. Жел де қатты емес, бірақ. Эй! Қазір магазинге барайық, сосын түсіреміз, иә? Ал магазинге де барып келдік. Магазинді де соткаға түсіре алмадық, себебі адам көп ішінде. Жасаған покупкамыз осы. Алихан, кән, Аяна көрсетіп жібер. Так, достар, мына жерде стакан. Иә, стакан. Өздеріңіз Конечно, ойлана беріңіздер, қандай видеоға. Алихан өзіне осындай машина алды. Конечно. Ән, ұста машинаңды, ұста. Орео. Осындай Орео алды. Это лота. А, осындай сороконожка алды, иә, ойыншық. Резиновый. Алихан өзіне. А, мен өзіме мынадай доп алдым, достар. Әдемі. Эстетик. И Басқасы киім алды өздеріне, иә? Иә. Иә, өздеріне колготки, носки болды. Алихан, все. Всё. Жақсы, осымен біз влогымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Подписка жасап, лайк басып кетіңіздер. Алихан, кән, сау болыңыз де. Шан, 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 қазір бірдеңе көрсетемін. Алихан, сүй, сүй, сүй. Подпишитесь. И жаным менің. Все, жақсы, сау болыңыздар. Біздің каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. И еще колокольчик басыңыздар. Иә. Сау болыңыздар.